балаңын асырылған пас допмен. Ассаламағалейкум құрметті ағайын, алдарыңызда Бұрыштама каналы. Қазақстан клубтары конференция лигасында өнер көрсеткен болатын. Сол командалардың, яғни Шахтер мен Қайраттың не себепті голды салғанын және не себепті голды өткізгеніне мән беретін боламыз. Сонымен кеттік. Ең алдымен Шахтер мен Маккаби арасындағы ойынға мән берейік. Негізгі құрамға назар аударсаңыздар болады. Бірінші эпизод қапталдан пас берілу үстінде, мынау жерде Буйволовты қарасаңыз артына ойыншы жіберіп алды. Сонымен қорғаушылар мен жартылай қорғаушылар арасындағы сызықтың кеңістіктің өте аз екенін көріп тұрмыз. Өте қатты сығылғанның кесірінен осы Маккаби ойыншылары оп-оңай қапталдан пасты әулете асырып бере алуда. Бұлай болмауы тиіс. Екінші эпизодтан көріп тұрғаныңыздай, Маккабидің ойыншысы Шахтердің қорғаушысы Иван Графты төменге қарай түсіріп, өзінің артынан алдап еріп әкетті. Ал мынау жерде Маккабидің ойыншысы сол бос кеңістікке еніп бара жатыр. Оған допты асырып беріп жатқан Маккаби ойыншысына Шахтердің 4 ойыншысы тарапынан ешқандай прессинг жоқ екенін көріп тұрмыз. Келесі эпизод бұл Шахтердің салынған голы. Шахтер қарымта шабуылға шықты. Осы қарымта шабуылдың кезінде Тәттібаевтың орнына кірген Умаевты Маккабидің екі қорғаушысы кім жабатын түсінбеді. Бөлісе алмады Умаевты, соның кесірінен Умаев гол салып кеткен болады. Шахтердің қақпасына салынған голға назар аударатын болсаңыздар, бұл жерде Маккаби ойыншысы қарамен белгіленіп қойған. Ол өзіне бірдей 3 ойыншының назарын аудартуда. Соның кесірінен Шахтердің қорғаушыларының арқасындағы қарамен белгіленіп қойған екі бос кеңістік орын алды. Сол бос кеңістікке Маккабидің ойыншылары еніп кетуі мүмкін. Негізгі қауіпті зона болып саналатын айып алаңдағы бос кеңістік қарамен белгіленген, оны қызылмен белгіленген ойыншы жабуына мүмкіндігі болды. Алайда ол Қазақстан премьер-лигасында ойнағандықтан оның ойлау жүйесі тез емес екендігін көріп тұрмыз. 8-ші нөмірлі Шахтердің ойыншысы жете алмағандықтан мынау жерде көптеген қателіктер орын алды. Мысалға, бірінші доптың алдында тұрған Шахтердің ойыншысы қызылмен белгіленіп қойған, оның арқасында бос кеңістік тұр. Сол бос кеңістікке Маккаби ойыншылары енбекші. Сонымен қатар көкпен белгіленіп қойған зонада бос екенін көріп тұрмыз. Сонда қарай да пас беруге болады. Сол жылжығаннан кейін мынау қарамен белгіленіп қойған Маккаби ойыншысына кедергісіз соққы жасауына мүмкіндік туатынын көріп тұрмыз. Шахтердің қақпасына салынған екінші голға назар аударатын болсаңыздар, ол бірінші эпизод аутқа кеткен доптың орны мен ауттан енгізілген доптың орнының арасында арақашықтық үлкен екенін көріп тұрмыз, және де ол Маккаби ойыншыларына өте ыңғайлы болып тұр. Соның кесірінен мынау жерде Маккаби ойыншысы әулете асырылған допты жеңді, оны айып алаңға қарай бағыттады. Бұл жерде Шахтердің екі ойыншысы допқа қарап тұрғанын көріп тұрмыз. Олар да жаңағы Умаевты ұстай алмаған Маккаби қорғаушылары сияқты кім мынау шабуылшыға жауап беретінін түсінбей қалды. Келесі кезекте Фола және Қайрат арасындағы ойынға назар аударайық. Бұл жерде ойынның басынан ақ Фола допты жақсы ұстай алатындығын көрсетті, бірнеше комбинацияларды көрсетті. Соны қорқып қалған Қайрат бұл жерде Макибаняк допты алдыға қарай асырып шығарып жіберуге тырысты, себебі қауіптің алдын алу үшін. Осы жерден Фола допты емденді. Ал мынау жерде Арсен Боранчиев Альвечке көмектесемін деп Диего Пиментельден допты алып қоямын деген ойы болды, бірақ алайда ол сонда қарай жүгіргеннен кейін мынау жерде Дугалиш немесе Макибаняк мынау бос қалған ойыншыны жабуы тиіс еді. Кім жабады деп сұрақты қойып қойған едім. Фоланың ең басты басымдылығы ол менсінбеушілік. Мынау жерде Стас Покатилов менсінбеген сияқты, себебі тосқауылға тек бір ғана ойыншыны қойды, ол Артур Шушиначев. Ал мынау жерде соққы жасалды, Стас Покатилов жіберіп алды. Бұл жерде қайтадан орталық алаңның отырып қалғанын көріп отырмыз. Яғни Косович Абекен болмаса, Боранчиев пен Альвешке сенудің қажеті жоқ екенін көріп тұрмыз. Фола мен Қайрат ойынына превью жасаған болатынбыз. Сол превьюда
менің айтып кеткенімдей фоланың үстемдіктерінің бірі ол тез қарымта шабуыл. Мынау жерде көріп тұрғанымыздай, олар өздерінің айып алаңынан қарсыластың жарты сызығына дейін 3 паспен шыққан болатын. Осы жерде Ян Вараговский болмаса, Қайрат 2-1 есебімен жеңіліп жатар ма еді. Сонымен қатар, мынау жерде атай кететін жайт, мен превьюда айтып кеткендей, Қайраттың ең күшті қаруларының бірі ол Вагнер Лав пен Артур Шушиначевтың тандемі болды. Артур Вагнерді өте жақсы түсінді, үмітті ақтады Артур, ал жұлдыз екенін Вагнер көрсете алды. Сонымен назарларыңызға рахмет, қош сау болыңыздар, видео ұнады деген үміттемін. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Егер де менің дамуымды қаласаңыздар, өзге достарыңызға, футболға қызығатын достарыңызға жіберіңіздер.